Тамара терең тарихымызға біз кітап оқу арқылы үңіл аламыз. Десе де өткен күндердің сырын шертіп, тарихтан тағылым беретін орынның бірі музей. Біз бүгін Түркістан облыстық тарихи-өлкетану мұражайына келдік. Мекемеде 106 мыңнан астам туынды сақтаулы. Түркістан облыстық тарихи-өлкетану музейі негізі 1920 жылы қаланған, яғни биылғы таңда 99 жыл толып отыр. Бір ғасырлық тарихы бар облыстық музейде біздің заманымыздан дейінгі және де қазіргі таңға дейінгі экспонаттар сақталған. Солардың бірі Қазақстан территориясындағы ең алғашқы адамзаттың өмір сүруінің айғағы болып дәлелдейтін Түркістан облысы Түлкібас ауданындағы Қараүңгір тұрағы. Қараүңгір тұрағынан табылған алғашқы адамдардың пайдаланылған тұрмыстық заттары, яғни бұл жерде қырғыштар, нуклеустар, жебе ұштары бар, яғни Түркістан жерінде ең алғашқы адамдардың пайда болып өмір сүргендігі, сонымен қатар олардың тіршілік еткенінің негізгі айғақтары, дәлелдері болып табылатын жәдігерлер. Палеонтологиялық бұрышта ерекше жәдігерлеріміз бар. Солардың бірі бұл құс жамбасты динозаврдың сүйегі. 1979-80 жылдары осындағы Ташкент-Самара теміржол, яғни Қазығұрт асуында құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатқанда кездейсоқ табылған. Динозаврдың басқа бөліктері сол кезеңде Мәскеу қаласында палеонтологиялық музейге алып кетілген, ал бір ғана бөлігі бізде қалып отыр. Музей қорында өзіндік бойындағы ақпаратпен ерекше тәбәрік жәдігеріміздің құнды жәдігеріміздің бірі бұл Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлының қылышы. Бұл қылышты музейге 1931 жылы Кенесарының немересі Әзімхан Кенесарин өткізген. Ханның қылышына ұқсамайды ғой, ол алтынмен жасалуы керек қой деп айтып жатады. Зерттеушілердің зерттелуіне қарағанда Кенесары және оның қасында жүрген әскерлерінің бәрінде осындай қызыл былғарымен жасалған қызыл қынапты қайқы қылыш ұстап жүрген екен. Бұл кезе Қазақтың батыры Қажымұқан бабамыздың тұрған кезе болған. Яғни жалпы бұл кезеді Қажымұқан бабамыз цирк өнерін өзін ауылдан ауылға жүріп, көшіп жүріп, өнерін тамашалап, ел жұртқа көрсетіп жүрген кезде өзімен бірге алып жүріп, осы кезеді қай ауылға көшіп барады, сол жерге апарып, орнатып, осы кезедің ішінде тұрған екен. Бұл кезе 30-35 жылдары қарағаш ағашынан жасалған. 19-шы ғасырдың аяғында жасалған төсек ағаш көрсетіліп отыр. Бұндай жәдігерлер, мәселен, басқа музейлерде көптеп кездеспейді. Өзінің бояулары әлі күнге дейін сақталған. Төрде тұрған жәдігерімізге келетін болсақ, ол жағылан сандық деп аталады. Яғни жағылан сандық дегеніміз бетінде былғарымен қапталып, күмістелмен көмкерілген сандық. Киіз үйдегі тағы бір әдемі ерекше жәдігер бұл адалбахан деп аталады. Адалбахан дегеніміз қазіргі таңда киім ілгіштің рөлін атқарады. Бұл 20-шы ғасырдың басында жасалынған адалбахан, яғни күмістелген киіз үйдің ішіндегі жабдықтарымыз, яғни бас құрлар болсын, кілем, алаша, бұлардың барлығының реңкі, оюы, орнаменттер, өрнектері оңтүстікке тән оюлармен орнаменттеліп жасалған болған. Біздің музейдің қоры күнделікті толып жатады. Бұл археологиялық қазба нәтижелерінде табылған экспонаттармен, қарапайым халықтардың өздері алып келіп өткізіп жатқан жәдігерлерімен, сондай-ақ біздің қызметкерлеріміз жан-жаққа шығып экспонаттарды жинақтап алып келіп музей қорын толықтырып жатыр. Жалпы музей дегеніміз бұл біздің өсіп келе жатқан ұрпағымызға насихаттау, оны көпшілікке көрсету, осы арқылы біздің қазақ халқының тарихын, біздің өмірімізді, біздің салт-дәстүріне байланысты ұлттық құндылықтарымызды, ұлттық мәдени құндылықтарымызды көрсету, тарату, насихаттау болып табылады.